Урал қаласында алғаш рет витроретиналды патология жөніндегі сараптамалық кеңес өтті. Айтулы шара Қазақ көз аурулары ғылыми зерттеу институтымен бірлесіп, қазақстандық офтальмологтар қоғамының мүшелерімен дәрігерлер қатысты. ЮНИСЕРФ Медикал Центр демеуші болған кеңес жайлы толығырақ келесі сюжетте. Осыдан 5 жыл бұрын ЮНИСЕРФ Медикал Центр өз жұмысын бастады. Осы уақыт ішінде медициналық мекеме заманауи құрал жабдықтармен жабдықталып, білікті мамандармен толықты. Соның арқасында күрделі оталар осы ЮНИСЕРФ Медикал Центр қабырғасында жасалады. Әсіресе офтальмология саласы көш бастап тұр. Офтальмология бөлімшеге келетін болсақ, бұл бөлімшеден 5 жылдың ішінде 10 000-нан астам науқас бізден операциядан өткен. Жылға негізі 10 000-ға жуық науқастар бізден консультация алса, 2 000-ға жуық операциялар өткізілген. Жапония, АҚШ, Корея мен Германияда жасалған құрал жабдықпен дәрігерлер оралдықтардың жанарын емдеп келеді. ЮНИСЕРФ Медикал Центр әлеуетін Қазақ көз аурулары ғылыми зерттеу институтының бас дәрігері атап өтті. Клиника ЮНИСЕФ жаңа біз экскурсиямен өттік. Өте жақсы мамандары бар, өте жақсы оборудованиялардың бәрі осы әлемдегі бар оборудованиялар бар осы клиникада. Қазақстанның үздік көз дәрігерлері ЮНИСЕРФ Медикал Центрдің науқастарын қабылдады. Тұрғындар мұндай қызмет пен медициналық мекеменің әлеуетіне дән риза. 3-4 жыл болды, осы бір көзіммен ақау болып, қазір көзімді қаратып жүрмін. Мына біздің мына ЮНИСЕРФ деген жақсы бір жағдай емхана бар. Еліміздің білікті офтальмологтары Орал қаласында сараптамалық кеңесте арнайы бас қосты. Көз дәрігердің ішінде ең белгілі дәрігерлерді алып келіп отырмыз. Осы жердің дәрігерлеріне сәл болса да үлесімізді қосып, міндетті түрде маманы ретінде олардың жаңағы несін көтеріп, санасын көтеріп, дәрігер ретінде көмегіміз тисе, білгенімізді айтып, білгенімізді жеткізіп. Кеңес нәтижесінде ЮНИСЕРФ Медикал Центр базасында Қазақстан офтальмологтары қоғамының филиалы құрылды. Бұл өңір дәрігерлерінің біліктілігін арттырып, диагнозы күрделі науқастарға дер кезінде ем-дом көрсетуге көмек болмақ.